Байдың қызы телесериалын көріп үлгермедіңіз бе? Онда телехикаяны Хит ТВ сайтынан қараңыз. 91 тобы туралы көптен күткен автобиографиялық фильм жарық көрді. Кюпо бағытының негізін қалаушылардың бастарынан өткен қиындықтар мен армандарына сүрінбей қол жеткізгендері бұл кинокартинаға арқау болған. Ерболат Беділхан мен оның шәкірттері стереотипті бұзалды ма? Толығырақ сюжеттен таныс болайық. Ішкі толғаныс, стереотиптермен күрес, арманға деген құлшыныс. Осының бәрі 91 тобының автобиографиялық фильмінде көрініс табады. Бұл туындыны топтың жанкерлері Eagles-дар да, өнердегі әріптестері де, серлердің өздері де, тіпті хейтерлер де асыға күткенге ұқсайды. Өмірде екі адам болады. Біреу орнынан қозғалыс білмейді, бәрі сол қапында қалғанды қалады. Ал екінші аға ұмытылады. Бұл фильмге 2015 жылдың 1 қыркүйегінде дебют алған 91 тобының өнерге алғашқы қадам басқан сәттері, хейтерлерге деген көзқарасы, шабыт іздеп ән жазу процесіндегі көріністер арқау болған. Тіпті тату жүрген 5 жігіттің бастапқыда жаға жыртысуға дейін барған кездері кинолентада бүкпесіз көрсетіліпті. Алайда шын өмірде Эйзиге көңілі толмай жұдырығын ала жүгірген әлем емес, Эйз екен. Жігіттер үшін кинодағы ең қиынға соққан сахна осы болса керек. Ең қиынға соққан. Сол ма десең? True story. На самом деле, когда шын өмірде Эйз үйге тапаншамен келгенде, Эйз қапаланып дау шығарды. Мұны шынайы көрсету қиынға соққандықтан Эйздің орнына әлем ойнап шықты. Сондықтан да шын мәнінде әлемнің орнына Эйз болғанын біліп жүргейсіздер. Бірақ өзара бір-бірімізбен төбелесетін жағдайға дейін жеткен жоқ. Топтың продюсері Ерболат Беділханның айтуы бойынша жігіттер шын өмірде де қызуғанды. Алайда бұл іштегі жалын жұдырықтасуға бағытталмаған. Керісінше, серлердің қуаты тек шығармашылыққа ғана жұмсалады. Өте қызу қанды. Кейде мен олар тоқтатам. Қазір емес, тым ертеде. Қызу қанды болсын, әлде өнерге аш. Олар өнерге аш. Айтатын сөздері әлі көп. Шығармашылық адамының жары ретінде автобиографиялық фильмнің сәтті шығуына Асыл Беделханның да септігі тиді. Сопродюсер 91-дық серлердің актерлық шеберлігін жоғары бағалайды. Әрі өзінің экрандағы бейнесі туралы да айтып кетті. Маған ұнады. Маған Эйзидің ойнағаны, баланың, бәрінің да ойнағандары ұнады. Мысалы, бұрында олар әнші болғанмен, актерлік ойнау менімше біз басқа дүние сияқты. Өйткені іштегі бүкіл қобалжуды, ашуды, мысалы, махаббатты өзінен шығарып, камераның алдында емін-еркін көрсету. Меніңше бұл оларда болашағы бар деп ойлаймын, актер ретінде. Өйткені өздерін жақсы жағынан көрсете білді. Менің ойымша. Мен камера келсе бір кішкене бір басқаша адам болып қалатын сияқтымын, бірақ өмірде кинодағыдай болған жоқ. Негізі Асылайдарын ондай емес. Маған басынан 91 тобын ұнамайтын. Сосын маған бір қыз айтты, танысты. Сосын маған қатты ұнап қалды, себебі олар басқа группа қарағанда ең ерекше топ. Мен 91-ды өзі шыққаннан бері тыңдаймын, сүйіп тыңдаймын. Ішінен менің ең керемет биязым ол Эйз Азамат Ашмақын. Барлық Eagles-ың жүрегін жаулап ала алады, өздерінің жылулық лебіздерін білдіре алады және дауыстары өте керемет. Әндері жақсы және оны жамандаса басқа олар өз басқа топтарды жамандамайды. 91-дық серлердің табысқа жету жолы мен шығармашылық өмірі туралы фильмді 24 тамыздан бастап кинотеатрлардан тамашалай аласыздар. Жадыра Жолдыбаева, Бекболат Алимкулов, Headliner.